кеш шарық, сейсенбіге келіп түскен ақпарат легімен таныс болыңыздар. Қазір көретіндеріңіз. Енді еліміздің солтүстігінде үйлерді су басып жатыр. Қазақстанның өзге өңірлерінен құтқарушылар алдыртатындай жағдай шынымен қиын ба? Сегодня за ночь вот уже вода пошла по улице. Ал тасқын салдарынан ел арасында инфекция таралу қаупі қандай? Дабыл қағуға негізі бар ма? Бүгін Бишімбаев сотында сот медициналық сарапшысы сөз алды. Маман берген қорытынды бойынша Салтанат Нүкенова неден қайтыс болған? Марқұмның денесінен қылқындыру белгілерінің табылғаны рас па? Бұған Қуандық Бишімбаев не дейді? Елімізде мопедтер жеңіл көліктермен теңестірілмек. Бұдан былай жол ережесін бұзған мопед жүргізушілері де айыппұл арқалай ма? Мопедтер кедергі келтіреді, ереже сақтамайды, жас балалар. Ал екі дөңгелекті қозғалыс құралын басқарамын деушілерге жүргізуші куәлігі қажет пе? Астанада жасөспірімнің тамағынан шаш өсіп шыққан, отандық дәрігерлер түгіл әлемдік ақхалаттыларды таңдай қақтырған бұл жағдай неден туындауы мүмкін, оның емі бар ма? Еліміздің солтүстігінде үйлерді су басып жатыр. Әсіресе екі ауданда жағдай қиын. Арыны қатты тасқын бір күннің ішінде үш ауылға кіріп, 300-ге жоқ адамды қауіпсіз жерге көшіруге тура келген. Қарғын су 2-3 күнде Петропавл қаласына келет деп күтілуде. Сондықтан теріскейге өзге өңірлерден көмек күші келген. Өңірдегі ахуалды әріптесім Руслан Жасұланұлы айтып берсін. Бұл Есіл ауданындағы Покровка ауылы ернеуінен асқан Есіл өзені жайылып, жарты күннің ішінде 24 үйге су кірген. Тұрғындар тек бағалы заттары мен құжаттарын алып, баспаналарын тастай қашқандарын айтады. Көбі мал мүлкін қауіпсіз жерге көшіріп үлгерген. Қазір арыны қаттаған су кей жерде жарты метрден асып, үйлердің терезесіне дейін жеткен. Сегодня за ночь вот уже вода пошла по улице, затапливает дома. Ресми мәлімет бойынша өңірде 40-тан артық үйді қызыл су басқан, 10-ға жуық ауылдан 300-ге жуық адамды қауіпсіз жерге көшіруге тура келген. Әлі күнге дейін екі елді мекенде қатынас үзіліп, тұрғындар қайықпен жүр. Қазір Есіл өзенінің бойында орналасқан Шалақын, Есіл аудандарында жағдай күрделі. Мамандар Петропавл қаласының үш шағын ауданын тасқын су басады деп қорқып отыр. Кешелі бері ондағы тұрғындар эвакуациялануда. Алқаптарда қардың бәрі еріген жоқ, 30% әлі бар. Сол себепті су әлі де келеді. Қазір су басу мүмкін 219 елді мекенде қауіп сейілген жоқ. Сақ болыңыздар. Сергеев қоймасындағы судың ағысы мен деңгейін көрген үкімет басшысы Олжас Бектенов барлық күшті тасқынмен күреске жұмылдыру керек деді. Тіпті жергілікті жол мен құрылыс компанияларының техникаларын және өзге өңірлерден жұмыс күшін тартуды тапсырды. 200 сарбазды көмекке тартты дейді. Ол аз, барлығын осында жұмылдырыңдар. Менің тапсырмаммен 5 өңірден қосымша көмек күші келеді. Одан бөлек сіздер де қауіпсіз аудандардағы құтқарушылардың бәрін осы төңірекке жұмылдырыңыздар. Қазір тасқын сумен күреске басқа өңірлерден 500-ге жуық сарбаз мен құтқарушы келді. Әлі Ұлытау, Павлодар облысы мен Алматы қаласынан қосымша күш тартылмақ. Қауіпті аймақта орналасқан Петропавл қаласы мен Есіл, Қызылжар, Тайынша аудандарында осыған дейін төтенше жағдай жарияланған. Айта кетейік, су қоймасындағы алып мұзар электр бағаналарын зақымдаған болатын. Соның салдарынан қазір 4 ауыл жарықсыз отыр. Руслан Жасұланұлы, Асар Ербұлан, Информ бюро, солтүстік Қазақстан облысы. Елімізде тасқын су індет жұқтырған малдардың өліксесі көмілген қорымдарды да шайып кетті. Арнайы орында Сібір жарасынан өлген 4 түлік те болған. Алайда Ауыл шаруашылығы министрлігі қауіпті инфекция таралмайды, алаңдауға негіз жоқ деп отыр. Ведомствоның мәліметінше аққан сумен араласқан ауру қоздырғыштарынан келер зиян жоқ, өйткені ауру су арқылы таралмайды. Оған қоса мұндай қорымдардың барлығы ветеринариялық санитариялық талаптарға сай. Бетондалған және қоршалған. Сондықтан ешқандай қауіп жоқ дейді министрліктегілер. Қазіргі уақытта ветеринариялық қызметтер су тасқыны кезінде өлген жануарларды талапқа сай көму жұмыстарын жүргізуде. Тасқын тоқтаған соң топырақтан сынамалар алынады, ол үшін тиісті мамандар өңірлерге бармақ. Айта кетейік, Батыс Қазақстан облысында 8 мал қорым мен 14 Сібір жарас қорымын су басқан. Мал қорымдары жұқпалы емес аурулардан өлген жануарларды жоюға арналған нысандар. Яғни ол нысандар су астында қалса да аса қауіпті инфекциялардың пайда болуы мүмкін емес. Мұндай нысандардың барлығы да су тартылған сайын тексерілетін болады. Су басқан аймақтарда Сібір жарасына қарсы вакцина жыл басынан бері жоспарлы түрде жүргізілуде. Эпизодиялық қауіпсіздік мәселелері жергілікті атқарушы органдар мен министрліктің тұрақты бақылауында.
Қазір еліміздің 9 өңіріндегі ахуал әлде күрделі болып отыр. Сондықтан аймақтарда түрлі деңгейдегі 29 төтенше жағдай режимі енгізілген. Әсіресе Батыс Қазақстан мен Атырау облыстарына қызыл судан төнер қатер көп. Ақмола, Ақтөбе, Қостанай, солтүстік және шығыс Қазақстан өңірлерінде ішінара су басу қаупі сақталып отыр. Мәселен, бүгінге дейін Жылой ауданынан 35 мыңға жуық тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Ал жалпы апат аймағынан эвакуацияланған халық саны 88 мыңға жеткен. Су тасуы ықтимал өңірлерде мыңдаған үйдің қараусыз қалғаны анық, бірақ үй-жайым қадағалаусыз қалды деп айымдауға негіз жоқ секілді. Себебі мүліктерді күзету үшін полицейлер 45 елді мекенді бақылау қалған. Әрі апат салдарынан баспанасынан айырылған ел жаңа үйлерге қоныстанатын болды. Ол үшін құрылыс министрлігінің жанынан жедел штаб құрылып, жаңа тұрғын үй салуды көздейтін кешенді іс-қимыл жоспары әзірленген. Соның аясында тұрғын жайлардың екі эскизі дайындалып отыр. Біріншісі 80 шаршы метрлік үш бөлмелі баспана, келесі жалпы ауданы шаршы 160 метр болатын екі пәтерлі тұрғын үй. Енді бұл жоба мемлекеттік сараптамадан өткізілу керек. Сол арқылы өңірлерде типтік жобалық құжаттама негізінде жұмыс жүргізуге мүмкіндік тумақ. Десе де республикалық штаб өкілдері қауіптің беті қайтқан жоқ деп отыр. Шығыс Қазақстан облысындағы 5 ірі су қоймасының орташа су жинау көрсеткіші 62% құрады. Олардың барлығы штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Осы аптада мұнда су тасқыны болады деп күтілуде. Барлық жауапты қызметтер максималды дайындық режиміне ауысты. Қуандық бәрін төңкеріп жатыр. Әйелі тірі шығар деп үміттенемін. Бұл дәл қайғылы оқиға болған түні. Қуандық Бешімбаев пен Салтанат Нүкенованың арасындағы ұрыс естіген куәгердің сөзі. Ол сотталушының дауыс көтере сөйлегенін және әлдененің қирағанын аңғарған. Сондықтан Бешімбаев не әйелін соққыға жықты, не мүлікті бүлдірді деп топшылапты. Себебі екеуінің арасындағы жанжалды оған дейін де көрген. Ал іске тартылған сарапшы марқұмның мойнында қылғындыру белгілері бар деді. Данияр Мейірбеков қайғылы оқиға болған күні, яғни қарашаның 8-нен 9-ына қараған түні Бау мейрамханасында жұмыс істеген айтуынша, сотталушы мен жәбірленуші мейрамханаға түнгі сағат 2-лер шамасында келген. Ал сағат 3:30 кезінде VIP бөлмеден алғашқы айғайлар естіле бастапты. Бірақ марқұмның дауыс көтере сөйлегені байқалмады деді куәгер. Керісінше, сотталушының үні жарқын-жарқын шығып жатқан. Осы сәтте бөлме ішінен әлдененің бүлінген не соғылған дыбыстары да жетіпті. Сондықтан мейрамхана әкімшісіне жұмысты аяқтай алмағандарын жазыпты. Сондай-ақ Қуандық VIP-ті төңкеріп жатқан сияқты әйелі тірі деп үміттенемін деп хабарлама жолдаған. Бұндай ұрыс осы оқиғадан 10 күн бұрында болған, бірақ ол кезде бөлменің астан кестеңі шығарылып жатқаны анық сезілді. Дауыстары да қатты шықты, үстелдер сынған секілді. Ал бұл жолы естілмеді. Салтанаттың да айғайлап көмек шақырғанын аңғармадым. Бұдан соң оқиға орнында түсірілген бейне материалдар көрсетілді. Жазбада Қуандық Бешімбаев келіншегін өлтіргенін мойындайды, ал қайғылы оқиғаға әкеп соққан кикілжіңге қызғаныш себеп болғанын айтады. Бірақ сот отырысында қасақана ажал құштырған жоқпын деп тағақталды. Сотқа қосымша сот медициналық сараптама жасаған маман да тартылып отыр. Тахир Халимназаровтың айтуынша, марқұм басына тиген көптеген соққының әсерінен көз жұмған. Сол үшін бас миының зақымдануы диагнозы қойылыпты. Демек, өлімге барлық жарақат бірдей әсер еткен. Травма павлекші. Дені дұрыс адам өздігінен мұндай жарақаттар алмайды. Биіктен құласа бір жөн, жерде тұрған адам басын жерге соғып, мұндай зақым ала алмайды. Демек өзгенің әсері болған, яғни басына соққы жасалған. Тіпті абайсызда құлап кетсе де адам басын қорғайды ғой, қолын тірейді. Сондай ақ сарапшы марқұмның мойнында қылқындыру белгілері де бар деді. Себебі мойын ішіне қан кетіп көгерген бірнеше ойылған жара бар анықталған екен. Міне осыдан кейін судья сарапшыдан басқа соққы жасаудан бөлек жәбірленушіні қылқындырған ғой деп сұрады. Ал маман мүмкін деп жауап қайырды. Нұрболат Жаңабекұлы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана. Бүкіл қазақ жұрты көрші елдер көз тіккен Бешімбаев соты тұрмыстық зорлық-зомбылық заңының маңыздылығын айқындап бергендей. Экс-министр сотынан бөлек қазір ер адамдардың әйелдерін аяусыз соққыға жыққан жазбалары әлеуметтік желіде көп тарап жатыр. Қыз-келіншектердің қорған болады деген азаматтарынан қорлық көруі біздің қоғамда қалыпты жағдайға айналып кеткен жоқ па? Әйелді ұру, қылмыс түгілі қазағымыздың әдет-ғұрпына сай емес екенін қалай түсіндіреміз?
Бұл сұрақтарды қоғам белсендісі, әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия мүшесі Тоғжан Қожалыға қойып көрсек. Кеш жарық, Тоғжан ханым, елімізде заң қабылданғанша зорлық-зомбылық, ұрып-соғудың құрбандарына айналған әйелдер санын қалай азайта аламыз? Жәбір көрген нәзік жандыларға қалай көмектесеміз? Айда, біздің ең бастысы қаншама заң қабылдансақ та, қалдырсақ та, егер біздің қоғамымыз өзгермесе, онда ешбір заң, ешбір мемлекеттік әрекет оған бөгет бола алмайды. Ең бірінші біздің осы миымызбен, менталитетімізбен жұмыс істеу керек. Соған не істеу керек? Бірінші бұл ең бастысы ағартушылық жұмыстарды өткізу керек. Зорлық-зомбылық, әйелді ұру, біреуді ұру дегенді негізі осы оның жаман екен, және оны болдырмау екен, және осы айтқанда нөлевай терпеміз болу береген, біз осыны халқымызға, қоғамызға түсіндіріміз керек. Біздің қоғамызда зорлық-зомбылық не екен, оның термині жоқ. Әйелді бір шапалақ бердің ғой дейді кейбір кездерде біздің қазағымыз. Онда бұл зорлық па? Заңда термин жоқ болған кезде, онда қоғамымыз қалай түсінеді оны? Сондықтан ең бастысы мектептерде, юристтер, мини-юст, және кәдімгі НПО-лар арқылы осындай ағартушылық жұмысты жүргізуіміз керек. Әйелді ұруға, келінді қорлауға болмайтынын жұртқа қалай түсіндіреміз? Жұдырық ала жүгіретін ер азаматтарға не істеуге болады? Әрбір мемлекетте идеология жағынан мемлекет оған жауапты болу керек. Ол қалай? Қаншама заңдар қабылданып жатыр? Көптеген заңдар. Оның сол мини-юст заң министрлігі бізге осы заңдар туралы бізге ақпарат тарата алады ма? Оны бәріміз білеміз бе? Жоқ. Оны мектептерде, институттарда, немесе НПО арқылы осындай үгіт насихат жүргізіп жатыр ма? Жүргізіп жатқан шығар, бірақ оны біз білмейміз. Егер біз көбінесе білмесек, значит, ол жұмыс жаман жүргізіліп жатыр. Оқытушылар, участковыйлар, олар әйелдердің құқығын біледі ме? Қалай сол зорлық-зомбылыққа қалай қарсы тұру керек, оның профилактикасын қалай жүргізу керек, және егер бір семьяда зорлық-зомбылық болғанда соның белгілері қандай болады ма дегенді олар біледі ме? Жоқ. Дәрісті, онлайн дәрісті, онлайн курстарды бірінші сол осындай зорлық-зомбылықпен жұмыс істейтін мемлекеттік қызметкерлерге үйрету керек. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Енді елімізде мопед жүргізушілері де жүргізуші куәлігін алып айыппұл төлеуі мүмкін. Мәжіліс депутаттары қозғалыс құралын жеңіл көлікпен теңестіру ұсынып отыр. Осылайша заңды жиі бұзып, құжатсыз жүрген азаматтарға тосқауыл қоймақ. Жаңа заң жобасындағы өзгерістер туралы толығырақ әріптесім Бауыржан Жақсымбет айтып берсін. Күн жылы қалы бері Алматы көшелерінде мопедтер көбейген. Бұл көрініс көлік жүргізушілері мен қала тұрғындарының көңіліне жат. Өйткені тәулік бойы тоқтаусыз жүретін қозғалыс құралының тым қатты дыбысы көпшіліктің тынышын бұзады. Темір тұлпар тізгіндегендер де жол ережесін жиі бұзатын мопед жүргізушілеріне бір тәртіп болса дейді. Мопедтер кедергі келтіреді, ереже сақтамайды. Жас балалар, оларды егер де қағып кетсе кім жауап береді? Біз кінәлі болып қаламыз. Олар дұрыс жүрмейді, қараш. Оң жақтан, сол жақтан агон ұрады. Біздер қатты жүреді ғой енді. Оң солты, жан жақтан. Бірнеше жылдың ішінде жеткізу қызмет үшін таптырмас көлік құралын айналған мопедтерді жүргізуші куәлігі жоқ азаматтар да мініп жүр. Өйткені мұндай екі дөңгелекті қозғалыс құралын басқару үшін ешқандай құжат талап етілмеген еді. Бірақ адал ақымызды тауып жүрміз деген мопед жайындары заңға бағынамыз дейді. Права болғанда дұрыс, номер керек. Бірақ номерге асы қайтқан білмеймін, бірақ права болған дұрыс. Барғанда мопед кінәлі деген нәрсе жоқ. Соның водительдердің өздері де кінәлі бар. Мопедтің бәрі бірдей емес қой. Мопедтерді қадағалау мәселесі ақсап тұрғандықтан мәжіліс депутаттары енді қозғалыс құралдарының барлығына мемлекеттік нөмір тағып көлікпен тең дәрежеде шығаруды көздеп отыр. Сақтандыру техникалық байқау мен жүргізуші куәлігінің болуында қадағаламақ. Бұдан бөлек жол ережесін бұзған жүргізушілердің барлығы айыппұлда көлік жүргізушілері іспетті төлейтін болады. Әзірге бұл заңның қашан күшіне енетіні белгісіз, бірақ тұсау салынары анық дейді Ішкі істер министрлігінің қызметкерлері.
Қазіргі уақытта біз заң жобасының екінші пакетін талқылап жатырмыз. Қабылданған кезде біраз өзгерістер болатыны сөзсіз. Мәселен, олардың қозғалтқыш көлемі қандай болса да көлікпен теңесетін болады. Сол кезде 16 жастан асқан азаматтар жүргізуші куәлігінде А1 санатын алып жүргізуге құқылы болады. Өткен жылы дәл осы мопедтердің қатысуымен 750 жол апаты тіркеліпті. Қара жолда 39 адамның өмірі қиылып, 730 азамат жараланған. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда өте көп, дейді мамандар. Сонымен бірге ішімдік ішіп мопед басқарған жүргізушілер де осыған дейін ұсталған, бірақ қоғамдық орында алкоголь ішкен үшін деген жазамен небәрі 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеген. Енді жаңа заң жобасы әзірленсе, масаң күйде мопед жүргізгендер де 15 тәулікке қамалып, 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылуы мүмкін. Бауыржан Жақсымбет, Тұлат Шишко, Информбюро. Астанада жасөспірім қыз ауыз қуысынан шаш өсетін дертке душар болған. Тамағын түк басқан 11 жастағы қыз балаға дәрігерлер диагноз таппай әлек. Өте сирек кездесетін бұл құбылысқа тіпті әлемді ғалымдардың өздері атауын қоймаған, дейді мамандар. Әріптесім Нұрадин Рақай тіс арасында қызыл қылғаптаған қыздың ахуалын біліп келген еді. Естігенге ерсі жағдай Астанадағы нөмірі 2-ші ауруханасының дәрігерлерін аң-таң қылған. Сәл қызуы көтерілген қыздың тамағын көрген анасы әуел баста ангина деп ойлапты. Ашып көрсе ауыз қуысында түк-тектес қылдың қаптап өскенін көрген. Сосын тамағын қарайын деп ойладым, ісіп тұрған шығар деп. Бір кезінде тамағын шарқа қараған кезде бір жан жақтан жүндер өсіп тұрды. Мен қорқып кеттім, қорқып, қол аяғым дірілдеп, не істерімді білмедім. Сосын бірден жәрдемге хабарластым. Ауыз қуысында өскен шашқа дәрігерлер де біраз бас қатырған. Бұрын соңды мұндайды көрмеген мамандар кәдімгі пинцетпен алып тастапты. Алайда себебімен емдомын жүргізуге нақты шешім қабылдай алмай отыр. Қазіргі күнде әлі диагноз қойылмаған. Бұл құбылысқа, бұл феноменге қатысты әлі ешқандай диагноз қойылмаған, ешқандай көрсетілімі жоқ. Сондықтан да әлі бір шешімге келген жоқ дәрігерлер. Әлемдік ғалымдардың айтуы бойынша да бұл феномен өте сирек кездесетін соншалық әлі күнге диагноздың атауы қойылмаған, тіпті феноменнің аты жоқ. Ауыз ішінде өскен шаштың ұзындығы 2 сантиметр. Анасы мұның алдында тіс арасында да қара қылдың өскенін байқағанын айтады. Дәрігерлер алған қылғыбыр 20 күннен кейін қайта өсіп жатыр, дейді анасы. Кеше қараған кезде шашта 3-4-2 шығып тұрды. Мен ойладым, может, осы алынғаннан кейін басқа алынбайтын өспейтін шығар деп, бірақ өкінішке орай болып тұр. Дәрігерлер бақылауындағы қыздың өміріне қауіп төндіретін еш жағдай жоғын айтады. Ал қыздың анасы шетелдік мамандардың көмегіне жүгінуге бар, бірақ диагнозын тамыршыдай таппасуға медицина дәрменсіз болып тұр. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Астана. Тереңдеу цехын көшірсін Жетісу облысы Балпық би ауылының тұрғындары жергілікті билікке осындай талап қойып отыр. Себебі елді мекеннің ішінде орналасқан өндіріс ошағынан ауаға жағымсыз иіс таралып, халықтың тынысын тарылтқан. Есік терезені ашудан қалдық деген қараша түрлі инфекция таралып, дәрігерлердің көмегіне жүгінетіндер көбейген. Кәсіпкердің уәжі қандай? Шенеуніктер бұл мәселеден хабардар ма? Тараптарды өңірдегі әріптесім Диана Тұрлыбек тыңдап қайтты. Тері өңдеу цехі Балпық би ауылының ішінде орналасқан. Өндіріс ошағынан таралатын жағымсыз иіс бүтін бір елді мекенге таралып, тұрғындардың тынысын тарылтқан екен. Жұрттың айтуынша мал терісі апталап сасып жатады. Соның салдарынан жылдың 3 мезгілінде үйдің есік терезесін қымтап отыруға мәжбүрміз, дейді. Иіс невозможно. Мен ойлаймын, шошқаның иісі ондай болмайды деп ойлаймын. Отырсаң даже көзінен жас шығады ғой. Жазды күн невозможно. Енді қыста білмейді аса. Бұл терезені аша алмайтын болдық. Барлығы да түсіп, мен лично өзім жатып шықтым. Есікпен ауа жетпей, не дейді ғой, кислородный недостаток дейді ме? Сонымен түсіп больницаға. Өліп қалып жатып шықтық енді. Олардай шулаған халық қолқаны қабатын қолаңса естен шетімізден ауру болдық деп отыр. Тіпті қараша күн жылынғанда ойын балаларын далаға жіберуге қорқады. Ең сорақысы мал терісі жуылған су краны арқылы Көксу өзеніне құйылады, дейді қараша. Это называется
поселок городского типа, да? Біз Көксу ауданының орталығында тұрамыз. Орталық деген аты ғана. Қараңыздаршы, тіпті тұратуардың үстінде малдың жапасы, малдың өліксесі, шек қарны, кірсу, канал арқылы ағып, Көксу өзеніне құяды. Қазір онда тіпті балық жоқ. Жазда адамдар демалатын, қазір ешкім бармайды. Ауласында аппақ құрт өріп жүрген өндіріс орнының басшысына тұрғындар талай мәрте ескерту жасаған, тіпті әкімдікке де шағым айтқан. Алайда еш нәтиже болмапты. Ал кәсіп ашып табыс тауып отырған азамат жұмыс бастамас бұрын ресми органдардан рұқсат алдым, барлығы заңды деп отыр. Көршім бұл кісілерден енді рұқсат алған жоқпыз енді, бірақ сұрап айттық, осындай жерден кәсіптенейік, біз бала шаға бағып отырмыз, біз деді. Бұл кісілер енді саспай тазалап реттеп тұрып алсаңыздар болды, жарайды. Ешқандай сасы жоқ қой, жүрді енді қандай, көріп тұрсыздар ғой енді. Ол аз ғана сасы шығар, өйткені ол тері. Ал жергілікті биліктің өкілдері мәселеден хабардар екен, шенеуніктер тиісті мамандарды шақыртып тексеріс жүргізетіндерін жеткізді. Де ол жекеменшік жер, жекеменшік жерінде ол болғанда қалай болады? Оның жеке кәсіп ретінде тіркелген. Жер отырғандар ғой, специалистер бар, ветинспекция бар, бөлімнің басшысы бар. Біз анау осы жұма күні келіп бәрін тексеріп, қандай мына жерде ережесі бар, санитарлық қанша шақырым болу керек, бәрі болу керек. Олар өзінің саласына сәйкес қағаздарын береді, тексеріледі, жабатын нәрсені жабады. Ауылдың ауасын ластап жатыр деп бас көтерген Бұқара цехті басқа жаққа көшіруді талап етеді. Жұрт бұл мәселе шешілмегенше тыным таппай тиісті органдарға хат жазуды жалғастырмақ. Диана Тұрлыбек, Мирас Анетов, Информ бюро, Жетісу облысынан. Назарларыңызда Информ бюро. Атырау халқы тасқынмен күресіп жанталасып жатқан кезде әкімдік қызметкері салоннан жаңа көлік қарап жүр. Жергілікті блогердің желге таратқан бұл бейне жазбасы қызу талқыланып жатыр. Қала суға кетейін деп жатыр. Мен қытай дейтін машина қарап жүрсіңдер, қалай түсінеміз? Блогер Рүстем Баязиев ең алдымен көлік сататын орталықтың алдынан әкімдіктің қызметтік машинасын байқап, ішке қарай кіреді. Сосын қала әкімінің орынбасары тасқын кезінде көлік қарап жүр деп шенеунікті сұрақтың астына алады. Атқамінер не айтарын білмей сыртқа шығуға асығады. Соңынан қалмай видео түсірген блогер шенеуніктің бұл әрекетін сынға алды. Желіге таралған бейне жазба жұрттың ашуын туғызды. Әкімдіктің мәліметінше көлік сататын орталықта жүрген қала әкімінің орынбасары емес, бас маман екен. Негізінде ол қызметкер Атырау қаласы әкімінің орынбасары емес, қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің маманы ол қызмет атқарады. Сол автосалонда сол қызметкер негізі әкімдіктің балансында тұрған Toyota маркалы автокөліктердің қосалқы бөлшектерін бағаларын біліп тапсырыс беруге барған. Кейіннен ол блогер осы мән-жайды толыққанды түсінгеннен кейін дәл сол күні, яғни 8 сәуір күні өзі келіп, өз ұсынысымен көпшілік алдында кешірім сұрады. Маңғыстаулық оқушы қобдишаға жинап жүрген бар ақшасын құлсарлықтарға берді. Жүрегі мейірімге толы Нұрасыл Игілігұлы тасқын су басқан қаланы әлеуметтік желіден көріп көмек қолын созуға асыққан екен. Осылайша жеткіншек Ақшұқыр ауылында жиналып жатқан гуманитарлық көмекке қосылыпты. 10 жастағы бала қобдишасында болған 3000 теңгені апарып табыстанған айтады. 4-ші сыныптың оқушысы анасы күн сайын берген қаражатты бір ай бойы жұмсамай жинап келген. Қаршадай баланың әрекетіне сүйсінген азаматтар оны видеоға түсіріп желіге жүктеген. Мен мамам сабаққа тиын берет, тамақ алып жүре, самса алып жүре деп. Сосын мен оларды кабинетіме салып жинай бердім. Атыраудағы қиын жағдайды естіп, көмектескім келді. Ақшұқырда көмектесіп жатырғанын естідім. Сосын мен кабинетімдегі тиындарымды алып, апарып бердім. Таза Қазақстан экологиялық акциясы Қызылорда облысында да жалғасын тапты. Бүгін облыс орталығында және барлық аудандарда тұрғындар саябақтарды, көшелерді күл қоқыстан тазартып, мыңдаған түп тал екті. Туған өлкені түлетуге арналған игіске жұрт атсалысып, белсенділік танытты. Бүгін Қорқыт Ататындағы университеттің 200-ге жуық студенті және ұстаздары таң атқаннан кетпен күрегін алып оқу орнына тиесілі ботаникалық баққа жиналды. Олар әуелі арықтарды арам шөптен толықтай тазартты. Содан кейін енді ғана бүршік атып келе жатқан талдардың түбін ақтап, одан бөлек 500 түп көшет екті. Табиғатты аялау ол біздің басты парызымыз. Әлемді өзгертем десең бірінші өзіңнен баста дейді ғой. Барлығымыз
осы табиғатымызды әрлеуге, талдарды егуге жұмыла шығып отырмыз студенттермен. Университет басшылары басты мақсатымыз жасыл желекпен көмкерілген ботаникалық бақты қала тұрғындарының тынығатын орнын айналдыру дейді. Студенттермен бірге осы қаланы таза ұстауға, жалпы табиғатты қорғауға, жалпы осы өлкемізді өркендетуге, өсіруге, септігін тигізуге тәрбиелейтін үлкен акция деп қабылдаймыз. Ал акциясында Шиелі ауданының тұрғындары Ыбырай Жақаев атындағы саябақты абаттандыруға атсалысты. Жалпы азаматтар бұл шараға өз еріктерін, өз құлшыныстарын білдіріп отыр. Барлығы да осы шараға белсене қатысып жатыр. Жалпы өңірде бүгін бастау алған таза Қазақстан, таза аймақ науқаны 11 мамырға дейін жалғасады. Соған сәйкес көпшілік бірлесіп көшелерді, демалыс орындарын, су айдындарының маңайын қалдықтардан тазартып, көшеттер отырғызып, аймақты көркейтуге үлес қосады. Абай Нұржанұлы, Бақыт Ахметов, Информбюро, Қызылорда облысы. Чемпион Кения Сансет, нағыз қазақи табиғи шай. Бұл әр үйді хош еске толтырып, кезгелген дастарханның сәнін келдіретін жоғар сапалы түршіктілген қара кениялық шайы. Қанық әрі жарқын дәмді Чемпион Кения Сансетке бояғыштар мен дәмдеуіштер қосылмаған. Бүгінге осы, біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.